биіктігін анықтау үшін барометрлік құрылғы іске қосылады. Содан кейін белгіленген биіктікке жеткенде радиолокациялық биіктік өлшегіш радар көмегімен бомбаның соңғы биіктігін анықтау үшін іске қосылады. Бұл үш кезең таймер сатысы, барометрлік саты және радиолокациялық биіктік өлшегіш сатысы бомбаның тым ерте жарылып кетпеуіне көз жеткізу үшін пайдаланылады. Әйтпесе ұшақ бұзылады, немесе тым кеш болса, нысананың биіктігі жарылыс толқыны мен термиядалық сәуленің теңдігі 43 секундтан кейін қол жеткізеді. Жерде шамамен 500-ден 590 метрге дейінгі белгіленген биіктікте анықтаған кезде сөндіргіш тізбек жабылады. Сондықтан атыс қондырғысын белсендірілгенде өрт қондырғысы электр импульстарын жіберіледі. Барлық сымдар бір уақытта жарылғыш көпір сым детонаторларына, содан кейін жылдамырақ жарылғыш ішке қарай жарылады. Соққы толқын